Тіл, ұлт, тәуелсіздік атаулары біз үшін қасиетті ұғымдар. Біз бір ұғымды бір ұғымнан айырмаймыз. Өйткені тәуелсіздігіміздің мәні қандай болса, тіліміз де соншалықты маңызды. Тіл саясаты бүгінгі күн мен болашақтың арасын жалғайтын алтын көпір. Оның ішінде мемлекеттік тілдің алар орны ерекше. Елбасымыздың тапсырмасын іске асыру мақсатында Көкшетау қаласы әкімдігінің 2012 жылғы 29 ақпандағы нөмірі А-2/320 қаулысы негізінде тілдерді оқыту орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесі ашылды. Мемлекеттік тілдің позициясын нығайту, қолданыс аясын кеңейту мақсатында қала тұрғындарына мемлекеттік және ағылшын тілдері тегін оқытылады. Орталықтың материалдық техникалық базасы жаңа заман талабына сай жабдықталған. Мультимедиалық кабинетте сенсорлы интербелсенді тақта кешені пайдаланылады. Компьютерлік кабинетте 20 жұмыс компьютері басқарушы компьютерге бағынысты тәртіпте жұмыс атқарады. Әдістемелік бөлмесі электронды оқу құралдары, кастес оқулықтар, сөздіктер және әдістемелік нұсқаулықтар мен толық қамтылған. Азаматтардың мемлекеттік тілді меңгеру үшін барлық жағдай жасалған. Оқыту бағдарламасы халықаралық тілдік білімді бағалаудың қағидаттарына негізделген кастес жүйесінде құрылған. 2012-2019 жылдар аралығында жас ерекшеліктері де ұлттық құрамы да сан алуан 1875 түрлі сала мамандары тегін оқытылды. Олардың 1603-і мемлекеттік тіл, 272-сі ағылшын тілі курстарын аяқтағаны жөнінде сертификатқа ие болды. Тыңдаушылардың басым бөлігін мемлекеттік қызметкерлер құрайды. Ағымдағы оқу жылында 1011 тыңдаушы қабылданды. 45 топта 647 тыңдаушы мемлекеттік тілді, ал 5 топта 81 тыңдаушы ағылшын тілін оқып меңгеруде. Меморандум негізінде 3 мекеменің 283 қызметкері қашықтықтан оқытылады. Біздің орталығымыз Көкшетау қаласы, Нұрсұлтан Назарбаев даңғылы 29Б үй, бизнес орталығы Капитал 3-ші қабатта орналасқан.